Кішкентай болған уақытта әжешкам постоянно деген: «Кеш, балам, әпшеңді берші». Әпше беріп беріп өскенде ештеңе қалмай қойды шешесі. Ана жұрттың қыздарын қарашы, екі қабат уже. Не істейсің, ұятсыз? Сағыныш қой, сағыныш қой, саралы жапырақтар, жақсылықтың жолында жатқан балқып. Жүрегіме жұбаныш қып хат жазамын. О, тәңірім, қайда екен аңсағаным? Мен сүйген, мені сүйген ару қайда? Ханшайымын аңсап жүрген ханзадам. Бәйбіше, тағы да тоқал алғым келеді. Шал, қайтып бастадың ба? Енді мына Ойланып сөйле дедім ғой, не айтсаң да. Енді осыншама адамдардың көзінше айқайлағаныңды қойсай. Ой, қойсай, өз өмір өссесің барып адам. Сал, сал, балам. Жайшылық қой. Сен мені изменять етіп жүрсің ба, не? Бақа не шығып отыр ғой сенің үстіңнен? Ой, бақа не шығып жатса, изменять етіп жатыр деген сөз ба, не? Сен кеше маған Нұрым үйіне барамын дегенсің, ал сен үстіңе бақан иісі шығып тұр. А бақа қыздармен көп жүреді, сен сол бақаның үйіне барып, кеше сол қыздармен жүріп, мені изменять еткенсің сен. Жан, сен шли ана Шерлок Холмс болып кеткен жоқсың ба? Дұрыс қой, мен кеше Нұрым үйіне бардым, Нұрым үйіне баға келді, амандасып, кішкене иісім қалған шығар енді, құшақтасып. А, солай ма? Жан, маған сенен басқа ешкім керек емес қой, сені ақ жақсы көремін ғой мен, жан. Қаяқтан білейін, қорқып кеттім. Алло, бақа, бүгін қыздар отказ. Е, ана біздің агент 007 біліп қойды бәрін. Давай, давай, барамаймын мен. Уф. Е, тоқташы, сонда біздің қатын бақа несін қаяқтан біледі? Ай. Е, досым, ана жерде дерзкий қыз отыр. Аты Әйгерім, бар, танысай. Әйгерім? Дерзкий, иә, дерзкий қыз. Кеттік. Девушка, привет. А, давай былай қыламыз: мен сенің қазір есіміңді дұрыс ойлап табатын болсам, сен маған номеріңді бересің. Ну давай, тауып көр. Несібелі. Вообще-то Әйгерім. Вот именно, сенің номерің маған керек емес. Жан, давай жүр, шөпке романтиктер ұқсап отырайық. Қойшы, жан, кір ғой. Қалай кір ғой, жүр. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely. Жан, мен саған бірдеңе айтуым керек екеуміз. Жан, қолың сасып жатыр. Е, не мынау? Нормально ғой. Е, қандай нормально, жан? Өзің айттың ғой, шөпке отырайық деп. Айт дегеніңді айтып беремін, биле десең де билеп көремін, осындай күйде тосылмай. Қолымызда тәтті латтемен. Американың Жаңа Тұрмыс деген ауылында. Алло, Майкл, бұзауыңды аман есен көргің келсе, бізге бір сиырдың ақшасын салып жібер. Е, қандай бір сиыр? 1 миллион сұраса, родной. А, Майкл, 1 миллион салып жібер. Бұзауын сатып жіберген. Мынау кім бұзау? А, Джоннидің бұзауы ма? Джонниге звондашы. Джонниге ма? Кәдімгі өзіміз. Айтпайсың, сатып жіберіпті. Алло, Джонни, бұзауыңды аман есен көргің келсе, 1 миллион салып жібер. А, сатып жібердің ба? Сатып жіберіпті ғой. Кім сиыры? Кім сиыр ма? Алло, Серікбол аға, бұзауыңызды жоғалтқан жоқсыз ба? Аға, бұзауыңызды көргіңіз келсе, бізге 1 миллион салып жіберіңіз. А, керек емес па? Сүзіп алды дейсіз ба? Не дейді? Сүзіп алды дейді ғой, мал екен ғой. Е, ананы қарасай. Е, анау Тонидің жылқысы емес па? Е, е, хотя бы бургерге ақша жармай тұр ма, звондасай. Алло, Тони, жылқыңды көріп тұрмыз. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Шашып бара жатсаң, ақырын ақырын демалып, ғой, жаңағы бүгін шығатын адам әне тұр. Дайынсың ба? Мен ауырып тұрмын бүгін ше. Ертең шығайықшы, иә? Ертең айыратын сияқты. Дайынсың ба? Ойбай, 95 қой анау. Дайынсың ба? Да, мен кішкене қарным ашып тұр да ше. Кішкене бір нәрселер жеп алайын. Дайынсың ба? Жеңіл қалатсам ше, брат. Братчиктерге айтпай ақ қойсаң, ұят болып қалады просто. По-любому көтін айыратын сияқтымын анау. Дайынсың ба? Е, қатты ұрып жатса бар ғой, если 94 деп айтып беремін. Похуй маған. Дайынсың ба? Қазір бір қайталап алайыншы, иә, тез тез. Дайынсың ба? Жоқ, е, долбоебсың ба? Малын шығарайын деп тұрғанмын.